Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөні Мүкейқызы Күлнұр. 1991 жылы Қытай Халық Республикасы, Санжау облысы Фукан қаласы Аққол ауылы Қарағанды қыстағында дүниеге келген. Әкем Мүкей Құмарұлының денсаулығына байланысты арызды мен бергелі отырмын. Әкем Мүкей Құмарұлы 1965 жылы Қытай Халық Республикасы, Санжау облысы Фукан ауданы Аққол ауылы Қарағанды қыстағында дүниеге келген. Біздің арыз беру себебіміз 1996 жылдан 2026 жылға дейін 30 жылға әкем Мұқи Құмарұлының жайылымдық жер бөлініске бөлінген болатын. Осы жайылымдық жерге 2012 жылдан бастап үкімет өз игілігіне қоршап, әр адам басына 5500 иена жапсырма қаражат бере бастады. Семьямыздағы 4 адамға жылына 22 мың иенді әкемнің ағасы Мишел Құмарұлы келіп кеткендерден беріп жіберіп отырды. Ал 2018 жылы Аққол ауылындағы жер басқармасының бастығы Жазигүл Қазақстанға көшіп кеткендерге берілмейтін заң шықты деп, содан бері кісім бермеді. Ал биыл 2023 жылы осы қараша айының басында күзеуліктен, яғни мұжық мұнарадан жалпы зудан 1440 мың мұ жерді үкімет сатып алған. Осы жерде біздің де үлесіміз бар болғандықтан 39 адамға әр адам басына 45 мың юаннан ақша үлестірген. Қытайдағы 35 адамға ақша берілген, тек біздің семьямыздағы 4 адамға шетел асып кеткеніміз үшін бермей қойған. Мен енді осы сатылған жерді жалпы сомасы 180 мың юаньді, және де 2018-ден 2023 жылға дейінгі 6 жылғы жапсырма қаражат 132 мың юаньді беруін талап етемін. Қытай үкіметінің өз тарапынан көтереге берген жердің қаражатын келісімдегі таңба ұрлып қол қойылған 30 жыл уақыт толғанша шекарасы басқа елдің азаматтығын алса да беріп отырамыз деген заңын бұзып отырғанын халықаралық адам құқық қорғау ұйымынан, Біріккен ұлттар ұйымынан көмек сұраймын. Осы арызым оң шешімін тапқанша арыздануды тоқтатпаймын. Бүгін 2023 жылы қарашаның 27-сі.